Каспий жағалауларында желкенді қайық спорты қарқын ала бастады. Теңіздің асау толқындарын бағындырып, желкенді қайықпен жүзудің қырсырын үйренгісі келетін жастар жағы жылдан жылға көбейіп келеді. Биыл 100-ден астам маңғыстаулық бала спорт мектебінің оқушысы атанған. Каспий теңізінің қатал мінезіне шыныққан шымырлар байрақты бәсекелерде де намысты қолдан берген емес. 11 жасар Самат Муса тағдырын теңізбен байланыстырады. Каспийдің асау толқындары мен дауылды желі оны нағыз теңіз тарланына айналдырды. Спорт мектебінің ең кішкентай оқушысы әзірден ақ өзін кеме капитанындай сезінеді. Қайықты рульмен басты қарады. Мына қатты жер орылатса, мына тартамыз үйтіп. Сонда біз қат жүрет. Аударлайын деп отқанда, мына аямыз, тіреу аламыз да, шалқаямыз. Мам, бұл спорт 9 жасымнан басталды. Осы спорт, маған өте қатты ұнайтын спорт. Осы жылда жарысқа барам Алматыға. Спорт мектебіне келген балалар алдымен желкенді қайықты басқарудың қырсырын меңгеріп, қауіпсіздік ережелерімен танысады. Содан соң ғана кемелерінің желкенін керіп, көк айдынға бет алады. Ашық теңізде қайықтың жүзуін бақылап, желкенді желдің екпініне қарай бағыттауды үйренеді. Жел болу керек, және үлкен толқындар болу керек. Сонда біздің спортшылар жақсы деңгейді көрсетеді. Сонда біздің спортшыларымыз үлкен тәжірибе алады. Біздің Каспий ауа-райы соған лайықты. Спорт мектебінде 100-ден астам су көлігі бар. Олардың көпшілігі жас жеткіншектерге арналған желкенді қайықтар. Желкенді кеменің бұл түрі оптимист деп аталады. Тәжірибелі спортшылар оған ванна деп ат қойған, және ол расымен де ваннаға ұқсайды. Оны басқару жеңіл болғандықтан 8 бен 16 жас аралығындағы жасөспірімдер желкенді спортты дәл осы қайықтың түрімен үйренеді. Қарт Каспийдің асау толқындарын бағындыра білген балғындар халықаралық және республикалық байқауларда топ жарып жүр. 23 жыл бұрын құрылған спорт мектебінде бүгінде 300-ден астам маңғыстаулық балғын тәрбиеленуде. Жарысқа шығу үшін 2 айдай үйретеміз, балдарды жаттықтырамыз, сосын сборларға алып кетеміз. Жарыстарда өздерін көрсете бастайды. Міне результат жақында. Жарыстардан келді, балдардың бәрі жүлделі болды. Маңғыстаулық спортшылар бірер айдан соң Катарда өтетін сайыста еліміздің намысын қорғамақ. Ал келер жылы Каспий теңізінде желкенді қайық спортынан халықаралық жарыс ұйымдастыру жоспарланып отыр. Мөлдір Мұсаева, Ренат Досалиев, Ақтау, 24 кейзет.